Ақ, дубайский шоколад қайта заказывать ету керек еді. Е, ішіміз кетті. Істесем болады. Так, мына жақтан зат сатып алайын. Мынау кімнің дауысы? Так, так, так. Ерназардың дауысына ұқсайды. Эй, брат, Короче, Каспий видео бар ма, Каспий? Хайо, барлықтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге мен Қызыр Али, және де бүгін біз, короче, обычный влог түсіретін боламыз. Короче, солай, мына жерде қар еріп, дала жылы болып кетті қайта. Болды, братан, лақтырып жібердім. Короче, магазинге барып, Иә. нәрсе алып қайтайын Каспийден. Так, осы коланы аламын. Ой, Ерназар, қалайсың? Не істеп жүрсің? А, о, Али, қалайсың, аласың ба? Ө, қалайсың? Не істеп жүрсің? Сол, саған қонаққа келгенмін жаңа. Ана жақтан қалдым. Жаяу келдім ғой, неден бастап. 1 километр жаяу келдім да. Кола алып жатқан мына жақтан. Айтпайсың ба, күтіп алатын? Кола ішесің ба? Жоқ, шөлдеп тұрған жоқ. Машинаның сен алдында видеодан көрдім. Гелендвагенге теуіп, неге неге түсіп қалыпсың ғой? Жаңағыдай соғып алыпсың. Не, мына жерде ғой, ема, ана жер әлі жөндемеппін ғой. Кән, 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 көрейінші, қызық болып тұр. Бас артыңдамын. А, ойбай. Иә, иә, көрдім. Көзден кетейін дегенмін ба? Памятің мықты екен. Сөзден кетейін дегенмін ба? Ойбай, мұнара емес оқысың ба не, геликпен. Ә, Ойбай, мына сасып жатыр мына май. Мына вампирге майды түсіп. Неге? Водовоз екен, сордырмайсың ба? Ұмытып кете береміз алдында. Е, абайла, ана шишаларды басып кетпе, ана терезенің шишаларын. Мына Басып кетпе, ана терезе шишасын. Тисе жарылып тұр ғой мына. Кейін ремонт жасармыз, таста кеттік. Жігіт, мына не? Кафе. Үй ма бұл, шайхана ма? Қазір кафе ғой. Кірсей. Қалайсың, ене? Потом не заказ бересің? Оу, кола құйып берші маған. Оу, міне, дұрыстап кола құйып беріңдер, міне, мына коланы стаканға құйып бізге әкеліп беріңдер, түсіндіңдер ма? Осыдан жеп қойсаңдар, фой, әлі айтамын. Ой, қойшы, бастығымыз мықты ғой. Алик, Ал. артыңа жаман кіреді екен, ә? Менің өзім секіріп жатыр ғой. Е, бопты, құйып беріңдер бізге. Кел, давай, мынаға отырайық. Мына жерде отырайық. Е, осы Ира мен Болмаса, жүрші. Ау, осы Ира мен Сұлтан қай жаққа кетіп қалды? Көрінбей кетті ғой. Е, олар не, қалада жүрген жоқ па? Гера неде, қалада футбольный жарыста жүр. Астана аренада ше. Ал А. Сұлтан неде жүр ғой? Сұлтан жарыста жүр ғой. Мен айтып отырмын. Мә, сенің Кетіп билігің турникке жоқ тартып. болғаннан кейін біртүрлі екен, ә? Ау. Жүрсең, турникке тартылайық та, жүрсе. Мына осы Қара. турникті жақын. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Көрдің бе, жеті тартыламын. Жеті ақ па, мен 10 рет Давай, тартыламын. штанга қойып. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Соңғысы тартылып жіберейін, 11. Үх, қолым ауырып қалды. Е, маған заман. Ей, мынаны қара, трицепсі заман көрініп отыр. Е, ол щеголдарға арналған турник. Мынау не? Щеголдарға. Ага. Так. Бұл жерді бүйтеміз ғой біз. Хоп, хоп, осылай мінеміз. Е, былай мінеміз. Ай, аяғым. Аяғым бұрып алды ма? Не нәрсе қарап отыр? Не болды? Не қарап отырсың телефоннан? Алло. Геликтің кілтін алып алдым. Түсіп қалыпты ғой жерге. Қой. Міне. Қарасай міне. Е, мынау. Қаяқтан? Ма, бердім саған. Алдым. 96 ма, геліктікі ма, әлде беханікі ма? Беханікін саттым. Гелик, геликтікі ау деймін. Айтпақшы, Геліктікі ма, мерседес? Мен видео түсіріп жүрмін, амандасып кетсей. Видео түсіріп жүрмін, амандасып кетсей, балам. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бүгін мен, Ерназар. Ғой, короче, десей. Что там? Ерназар, короче, не знаю. Мына жерде, короче. Назар, сен айға көшіп келсең, мына жерде Қара. ешкім тұрмайды. Мына үйде ма? Е, ешкім тұрмайды, сатып жібер бұрын да. Қойшы. Е. О, кейін екен, е? Ақшам бар ма, айтпақшы, сенің кейін? Каспийден лақтыра саламын саған. Каспий бар Қазір. ғой, е. А, онда төсек етіп мен Творческий өзім бар лақтыра ма? салайын. Мерді Каспий болса. Творческий Ауылыңда, дайын. айтпақшы, мэр бар ма? Мэр. Мэр бар ма ауылыңда? Біздің ауылдағылар бәрі қалады ғой. А, опа, мына үйге не болған? А? Со. Мына үйге не болған? А, білесің бе осы? Біздің ауылға біреулер келіп жарған жоқ па ауылда? А, иә, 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 иә. Понял, Сол, понял. сол кезде қалған кез ғой. Ешкім істемей қалып А. қалды ғой. Осы нағыз не істеп жүр? Ей, на, ей, Ерназар, қойсай. Ей, Ерназар, Кукла қойып жатқан, кукла. а, кукла ма? Кукла қойып жатыр. Басқаша ойлап қалдым. Қой, мынау уже жаман ойлайтын балдар екен. А, мына жерде Ол, біреу ана жүр ғой. сен мэр ғой. Біреу қалаға кетті, мына біреу. Мэр ғой анау. Мэр ғой анау, ей. Ой, Е, мынау біздің ауылдың мэрі ғой мынау. Анау баяғы біздің ауылдан көшіп кеткен мэр ғой. Қайда? Қаяқта?